Құрық ұстадым. Жаңғыз өзіңіз бардыңыз. Жаңғыз емеспіз ғой жаңағы. Көп адам болып барасыз. Көп адам болып сол айдап шығамыз ғой. Соны кейде маған тастап кетеді. Басқа жерге кеп қалады. Қамақ қоямын адамдай. Кокунарларына. Сақ-сақ. Кеш болған өген қызды пулемет, бәр оғын оқтап аламын да жіберем талға қарай. Зарлатып. Өзімен өзім о маңайда ешкім жолау жоқ. Зарлатып, зарлатып, зарлатып кеп. Баяғы тыңлайып. Сақ-сақ-сақ-сақ-сақ деймей. Сақылдап тұрады. Мынау жындыларын жоқ қырып салама дейді ғой байқұстар. Дірілдеп сақылдап отырады. Тыңлап қойып. Дривен деген селода 8 ай жаттым. Сол партизандармен бірге. Әсіпоуш деген селода болдым. Жаңа Гродны, Белесток. Сондай-сондай қалаларда болдым. Сол жерің бәрінде жаңағы немістерді ұстаған жерлеріңіз сол. Иә, сол айқасып жүрген. Оның көбісін ұмытып қалдым ғой, жаңа әрірісі ғой. Слуцкий деген селода болды. Слуцкий. Слуцкий деген. Сарок деген деревняда болдым. Қазақша Сарок дейді. Қазақша Сауысқан. Сауысқан деген үлкен село. Слуцкий деген жаңағы өзір. Өзір, өзен. Слуцкий деген өзі, өзен. Соның қасында Сарок деген әлі майда селелерін ұмытып қалдым ғой. Жаңа үлкен селе. Сол жерлерде жаңа немістермен айқасқанда қандай? Эпизодтарын дәл айтып берсеңіз. Ал енді сол бізге неған уақытта соны көйін біздің солдаттар келетір деді бір күні. Жаңа біз окружен деп мынау Пинский болотта болдық. Бір ай Пинский болотта жаттым мен. Мынау әлі тізенің ауырып жүрген пәлесі окружде бізді неміс тығы күлді. Жаңағы әлгі 43 жылдар ғой 43 жылы. Соны сол Пинский болотқа апарып тықты. Сол жерде партизандармен бірге. Бір күлді партизан ғой. Айдап барып партизан жаңа Пинский болотқа тықты ғой. Сол жерде баратқандағы сен біреу әлі сиырды балтамен ұрып жүреді. Біреу сан етін тірдей кесіп, ол тулап жүреді. Ойнақтап. Әйтеуір пышағы бар, тиген етті кесіп алады да. Продукт жоқ қой. Продукт жоқ қой. Жаңа қуып баратыр ғой. Оған әйтеуір ана сөмкем бар, пыша боймыш оғым. Соған бір талай ет алған екен. Барып, мына рамы деген самолеті бар, әкеңнің аузын. Мына орда пулеметі бар. Бір адам көрсе атады әкеңнің. Талдың бетімен бетпе бұшады. Күндіз түні бірдей. Мына шылым тартса, сөйерге бұрқ төгіп тастап кетеді. Оған я айдап бір күні біздің шәсілер енді қосылып анау солдаттарға өзіміздің мәгөлекке келатырмыз. Мәгөлекке. Мәгөлекке майда тал. Мына жақта селі жанып жатыр, мына жақта селі жанып жатыр. От. Өртеніп жатқан. Соның ортасы мына алдымда бір екі адам, артында біреу бар, өзіміз төртеу ақпыз келатқан. Әлі біздің шәсілер алдында өтіп кеткен. Адасып қалды майда талдан. Соның алдында келатыр біреу екеу. Қарап, соны келіп түнімен айтып қайдағы бір қиын-қиын жермен жүреді. Тек, мұны яғы өртеніп жатыр, мұны яғы өртеніп жатыр. Бір әдемі жермен алып келе жатыр енді. Бұл қандай адам бұл? Бастап келе жатқан. Сонан, жаңағы екеуі келді, талдың құтағына аяғын асып, шалқасынан жатып қалды. Жаңағы қырғыз екен, менің артымда келе жатқан. Таң атты. Таң атқаннан кейін ана шие бар бір кішкентай шиелер. Қызыл шие шығады. Тау құсап соны теріп жүріп, сөйтсек екеуі дәу екен. Ана машинада жүрген табандар ойылып қапты. Байқұстан. Полковник, подполковник. Екеуі де дәу. Жаңағы көмпіс картамен алып келе жатыр екен. Мына жақта жанып жатыр. Ұрыс. Мына селеде жанып жатыр. Соның ортасынан бір әдемі-әдемі желмен алып. Соны жатып, біз екеуміз сөйлемейміз анаған. Бір уақытта тұрды. Осы әскерде. Екеуі тұрды. Сөз қатпаймыз біз. Бұл қай жер енді қай ма? Мәгөлевтің қасы. Мәгөлевтің қасы. Соны жаңа жерде тұрды да жүрді. Соны Мәгөлевке келіп,
бір не бар екен, станса. Өңкей Оралыске жіздің, Оралыске жіздің кәбінкелер сол пойызға басып атыр. Өңкей кәбінкені басып атыр Оралыске жіздің. Бұя кең ауызын, мұны орыс болғанды бұл не қат. Мұнан сөйерден жаңа дереу жүгіріп барып, бір қап су кәрі қағанат. Екеу келді ана тамның көлеңкөзде бір жаңғыстан бар екен, соның көлеңкөзде отырды екен. Алып көп жаңа екеміз, бір қап су кәрі, бір қап қанат әкеп қойдық. Су әкелдік, жеп атыр екеу. Оның күш айтетіп алып, бір уақытта жаңағы зейін су кәріктен неден шенелге толтырып, не қылады. Соны шығып баяғы пой жолы жағарып келеді. Сөрдім бір ұстаршына еріді. Аңалдағы әкенің аузы сөйген бір жаңғыз қанаты бар. Разведчик. Сол бәле кеп қалды. Келіп арт жағында келатыр еді жаңа старшина. Бұрық деп бомбаны тастады, алды байқұс өліп те қалды. Ұстаршына. Оны айтып жүр. Келсек мәгөлепке келсек, солдаттарды қаныңға ұстарайса мынан көпірден енді өту керек былай қарай. Неше күн ұйықтамай келатқанбыз. Әбекең жөн өлді әкеңнің аузы сөйді. Яғни арас арасынан көпірден өтіп кеттім осы. Келсем мұны аяғына бөлкені анды кәдімгі маяғып жинаған. Аржаны ұйықтамай келатқан әбекең нанға басты тықты да ұйқыға кірістім. Қасыңызда кім бір жаңалар екі? Жатыр адам көп. Адам көп, солдаттар көп. Бәрімізге жаттық. Азанда бір машина тастап кетті бізге. Аналар кетіп қапты тағы. Сонан өтіп, арзанда қайтадым бір машинаға мініп алып, арғай баратып таңылдап келді әкеңнің аузы. Атқызбайды соны. Атым менде жағыш беретін оқ бар. СБТ 15 оқ. Ана тиді болдығы сен жұрындай түсіреді. Бұлдырықтан жылдам емес қой, үйрек бұлдырықтан. Атқызбайды командирлер. Сонын баратта көріп алып бізді. Қайтан шуатып келеді, бомбыны кеп, ұрады кеп, ұрады кеп бізге. Қызын талдың ояғына тығылып, бояғына тығып айтып қалады. Ажалы бар өледі, ажалы жоқ. Соны бір қаз берді Сталин. Да капыл кров, ашшайт мәгілову. Мәгілепті бермеу керек. Наған қызын, кейік білетір. Шыламайды. Оны қайтадан сөйерді. Айдадық қой жаң. Содан қашып, жаңағы атпанан неғып, жаңа Смоленске кеп. Бұл партизанға қосылмай тұрғандамыз ғой? Қосылмай тұрғанда ғой, ұрысын уағында. Содан жаңа Смоленскеден кеттім ғой партизанға. Смоленскеден кеттім ғой. Жаңа алғашқы ұрысқа түскен жеріңіз ғой жері? Ұрысқа түскен жері жаңа Польшада ғой. Польшада. Чүшін деген қаласында Польшаның. Ұрыс. Әсіпош. Онда атты әскер бар еді, бір ай, май айында бізден атты алып қойды. Соны біз механизатор шәрсі болып қалдық. Механизирование шәрсі болып. 11 бала біз. Яғни бір машина... Сояқтағы соғысыңызды айтыңыз? Бір машина беріп қойды бізге. Соны жаңа айдап, әр қайсымыз машинен үйреніп жүреміз. Ішкеніміз, арақ қызы. Оу, шығып кетемізді барып. Кешкенім, бір күнін де айтасың, ой бұл. Грәнің сауасындай бәлен уақытта неміз. Оң айдап отырып, азандағы сен, біз жаңа 11-міз тастап кетті продукты тасисындар аналарға. Олар талдың ішіне кіріп кетті, жаңа күлді солдаттардың бар. Оларға продукты алып, оқ дәрі, ауқат, киім кешек бәрін тасып біз. Соны келіп, түнді жаңа қазармаға жатып. Азан тұрсам жаңғыз өзім. Үш кім жоқ. Соны жүгіріп барсам жаңалды. Соны айдап жөн өлді. Барып, о бір қандай 20-30 километр барды. Қолда айтамас. Барып, бірін шұратты кіргізіп еді. Біреу ұраны болып. Өліп қалды, біреу жаралды. Соны қайта қашып келді бәрі. Содан қаша қызы. Жаңбыр құйып тұрады. Бір уақытта бір жерге күн ашылып, етікті шешіп, партан кем шұлғауларын бәрін жайып, жолдың шағасына мылтықты қойып. Аты қандай селі дедіңіз? Әсіпош деймін. Әсіпош деймін.
Польшамен шекаралас жер ма? Шекаралас. Анан сол жерде неғып тұрып бір машина кеп тоқтай қалды. Давай садись. Дереу қарғы мініп екі көпір екен қатар салынған бір көпірді бұзып кетіпті. Анан енді өзімізге бұзуға дайындалып отыр. Күн енді намаздыгер. Намаздыгер уа. Сонан барып көпірден өте салдым, қарғыдым әкеңнің осы машинаны. Қарғып кетіп қалдым. Майдалдың ішіне барып жатып. Көпірдің аузынан мына жағынан екі жол екен өзі келеді көпірге келетін. Бір жағы жаңағы Мәгөлөптен келеді, біреуі басқа жақтан, жаңағы Әсіпов жақтан келеді біздің келеатқан жолымыздан. Сол жерде айқасты да қалды. Қырғын түніменен. Содан әлі тірі қалғаны сен Украина жаққа кетіпті. Менің әлі бір жолдастарым бар, бірге болған служитель. Екеуміз қазір бірге служитель қалған осы жерде. Сонан бір сыпырасы өліп қалды. Ол кім ол жаңағы бірге служитель? Ахметжан Қожа. Осы жерде ма? Екеуміз тегі армияға бірге барып бірге сұлушы кеткенбіз. Сол енді Украин жаққа кетті. Жаңа өтемай, Ахметжан. Мен көпірден өтіп. Ахметжан қажет енді ол? Менен үлкен, 14-ші жылғы. Қайықта өшірді ма? Өшірді.